Шәкен Айманов атамыздың кішкентай ерлігі жайлы айтып кетейін. 1963 жылы Мәскеуде халықаралық кино фестивалі өткен. Ол фестивальда бірінші орынды Совет үкіметі алу керек еді. Ол фестивальдің қазылар алқасында біздің режиссер Шәкен Айманов та отырған еді. Совет үкіметінің бұйрығына қарамастан, ол бірінші орынды Италия фильміне беріп тастады. Неге? Себебі Италия киносы шынымен де бірінші орынға лайық еді. Осы әрекеті үшін Совет үкіметі Шәкен Аймановтың көптеген жетістіктерін тартып алды. Want me then, but easy come and easy go, and it wouldn't so
Anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.